Бір ғасырға жуық тарихы бар кітапхана. Бүгін Петропавлдағы Сәбит Мұқанов атындағы облысы кітапхананың бой көтеріп, теріскеліктерді білімен сусындатып келе жатқанына 90 жыл толып отыр. Атаулы датаға орай мәдениет ошағында кітап ұлттық рухани қазына атауымен ғылыми практикалық конференция ұйымдастырылды. Соған орай қара шаңыраққа өңір кітапханашылары көптеп жиналды. Жалпы кітапхананың тарихына келетін болсақ, кітапхана тарихы 1934 жылдан бастау алады. Сол жылы бұрынғы Петропавл қалалық орталық кітапханасының негізінде Қарағанды облыстық кітапханасы құрылған екен. 1936 жыл, яғни 2 жылдан кейін Солтүстік Қазақстан облысының құрылуына байланысты кітапхананың атауы Солтүстік Қазақстан облыстық кітапханасы болып өзгертілген. Жиынға бас қаладан арнайы келген қонақтар да қатысты. Оларға арналып кітап көрмесі де қанат жайған. Адамды адам еткен кітап, адамзатты еткен кітапхана деп Әбіш Кекілбайұлы айтқандай, кітапхананың рөлі әрқашанда кез келген өңірде, кез келген қоғамда айрықша. Себебі білім ғылым дамыған сайын, кітапхана қоры байыған сайын, жалпы қоғамның өзі қоғамды ағарту процесі сондай қарқынды жүреді. Осы ұшақтан жаңа түсе салып жүріп келе жатқан көшеміз Сәбит Мұқановтың көшесі. Әдеби сазда драма театры қарасақ Сәбит Мұқановтың атында. Қарап тұрсақ осы облыстық ең басты кітапхана Сәбит Мұқановтың атында екен. Адамдыкі сияқты әр кітапхананың да өз өмір баяны, тарихымен мақсаты болады. Бүгінгі де ауқынды мерейтой білім ошағының әрі қарай қай бағытта жылжитындығын ойлануға зор мүмкіндік. Сәбит Мұқанов өзі 73 жыл аз ғана осы бір ғұмырында адасқандар, сұлушаш, ботагөз сияқты, өмір мектебі сияқты шығармаларында өзінің өмір туралы айтады. Мына шығармаларында яғни көркемдік шындықты айтады, өмірлік шындықты айтады. Былай айтқан кезде, қалай деген кезде де осы Сәбит Мұқановтың есімі ешқашан өшпек емес. Ана кемені қалай атасаң солай жүзет дегендей, біздің мына осы облыстық кітапхананың осы Сәбит Мұқанов атында болуы және ол қазіргі уақытта осындай заманауи кейіпте болуы бізді аса қуантады. Жалпы мерейтойлы шара қос күнге созылмақ. Екі тәуліктің ішінде түрлі форматта жиындар өткізіледі. Ақжүніс Мұқатай, Шерназ Иманов, МТРК.